Ауғанстанда Реза Гули есімді әйел 25 сәлті атып тастады, тағы 5 ланкесі жарақат алған. Осылайша ол олының өлімі үшін ке қайтарған. Ежүрек кейуананың баласы полиция қатарында қызмет еткен және оны содырлар тексеріп өткізу бекеттерінің бірінде шешесінің көзінше өлтірген. Қайғылы оқиға осы елдің батысындағы Фарах провинциясында болған. Олы өлген соң әйел адам қызы мен келімен бірге бекетте қалған. Қару жарақты жинап тәліптермен 7 сағат бойы атысқан. Талиптер бұл қырғын жайлы әзірге ешқандай түсініктеме берген жоқ. Ауғанстанның ішкі істер министрлігінің өкілі Седик Сидиктің мәлімдеуінше, әйелдердің қарулы қозғалысы Талибан қозғалысына қарсы төңкеріс пен халық көтерілісінің символына айналған.